Фрэнк Каприо, 86 жастағы американдық заңгер, саясаткер, және Род-Айленд штатындағы Провиденс аудандық сотының бас төрағасы. Фрэнктің сот ісінде жол қозғалысы ережелерін бұзған азаматтардың істері қаралады. Көпшіліктің жүрегін елжіреткен сот ісі 96 жасар зейнеткердің жылдамдықты асыруға байланысты айыппұл төлеуісін қарауы болатын. Сот төрағасы зейнеткердің 63 жасар қатерлі ісікпен ауыратын ұлы бар екендігін және сол ұлын емханаға апара жатқан жолында бейнетаспаға байқамай түсіп қалғандығын естіп, «Сіз керемет азаматсыз, 90 жасқа келсеңізде әлі де әкелік борышыңызды өтеп, отбасыңызға қамқоршы болып жүрсіз. Сіз мақтан тұтарлық тұлғасыз», деп айыппұлды төлеуден босатқан болатын. Басқа да отырыстарында Фрэнк әртүрлі әлеуметтік жағдайдағы жалғыз басты аналардың, тұрмыс тауқыметін тартқан адамдардың, тіпті иммигранттардың жүрекжарды оқиғалары мен ереже бұзу себептерін тыңдай отырып шешімдер шығарады. Келесі бір сот отырысы күлкілі фразалармен басталды. «Айыппұл менің атыма келді, бірақ мен емес, күйеуім кінәлі», деп кіріп келген бетте сөз бастаған Линда мен оның күйеуінің сот отырысы. Линданың айтуы бойынша көлікті күйеуі жүргізген. Ол қызыл түсті байқамай бағдаршамнан өтіп кеткен. Жол ережесі бұзылған бейне жазғаны көрген Линда, «Егер мен судья болсам, оған айыппұл төлетер едім. Ол ережені бұзды», дейді. Фрэнк тәртіп бұзушылық тіркелген жазбаны тексеріп көреді. Жазбада Линданың күйеуі бағдаршамның қызыл түсі жана қалған 30 секундында өте шыққаны тіркелген. Осыны көрсете отырып, Фрэнк айыпталушыдан: «Тағы да сұраймын, күйеуіңізді әлі де кінәлі деп есептейсіз бе?» дейді. Линданың жауабы өзгере қалады. 30 секунд дегеніміз қас қағым сәт қой, егер күйеуі мені дәмханаға апаратын болса, кінәсіз деп ойлаймын, дейді. Сот залында отырғандар күлкілерін тия алмайды. Төрағасы Фрэнк Линдадан үйленгендеріне неше жыл болғанын сұрағанда, «We've been happily married for 43 years, right?» «Yes, dear». Осылайша, сот ісіне келген айыпталушылар қайда отырғандарын ұмытып күлкіге кенелген. Сот төрағасының шешімімен Линданың күйеуі айыппұл төлеуден босатылды. Фрэнк Капроның сот үрдісі 2018 жылдан бастап теледидарда «Caught in Providence», яғни «Providence-те ұсталғандар» бағдарламасында көрсетіледі. Ал 2015 жылдан бергі сот ісінің видеолары YouTube каналында бүгінде 531 миллион 424 мың 138 қаралым жинаған. Сіздермен қызықты оқиғамен бөліскен Риза English, ризашылықтарыңызды білдіріп YouTube каналыма тіркеліп қойыңыздар.